орта білім беру саласындағы сыбайлас қорлық мәселелері ұлттық бюрода өткен республикалық отырыста талқыланды бейнебайланысқа шыққан аймақтар жиында кадрларды жұмысқа қабылдау бюджеттің туралақ туралы қол қолжетімділігі және басқа да сұрақтарды талқыға салды елімізде білім жүйесін дамытуға үлкен көңіл бөлінген жыл сайын жаңашылдықтар да енгізілуде алайда жең ұшынан жалғасқан жемқорлық бұл салға терең тамырлаған мәселен білім беру ұйымдарында соңғы үш жылдың ішінде паралған үшін 228 қызметкер сотталған бұл көрсеткіш республикадағы үштікке кіреді бұл тек паралу бұл түзімге тонау лауазымдық міндеттерін теріс пайдалану және тағы да басқаларын қоспағанда білім және ғылым министрлігі мен қазақстан республикасы мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігі бұл бағытта кешенді жұмыстар атқаруда қазақстан соңғы жылдары жемқорлықтың алдын алу мен себеп салдарын жою жолында жемісті жұмыстар атқарды бұл бірінші кезекте елімізде жүргізіліп жатқан стратегиялық жоспарлармен тікелей байланысты агенттіктің негізгі мақсаты ол қоғамдық сананы өзгерту пара беру мен алу принциптерін жою осы бағытта жастармен тәрбие жұмыстарын жаңғыртуға үлкен көңіл бөлінуде сондай ақ жиында мекемелердің сайттарында бөлінген қаржының қайда жұмсалып жатқандығы туралы ақпарат пен қамқорлық кеңестерінің жұмысының есебі уақытылы жариялану керектігі де айтылды себебі әр ата ақшаның қандай мақсатта және қайда жұмсалып жатқанын білуге құқылы алматыда оқас ғалымжан есенбаев жаңалықтар қызметі